жақсы көңіл күймен бүгінгі сабағымызды бастайық балалар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сандар мен цифрлар деп аталады. Оны оқытатын мен, аты-жөнім Абдыханова Шұғла Саятқызы. Сендер мені Шұғла Саятқызы деп атайтын боласыңдар. Апай, мұғалім деп айтуға болмайды. Шұғла Саятқызы деп айтасыңдар. Жақсы ма? Жақсы. Олай болса келістік, сабағымызды бастайық балалар. Балалар, бүгінгі сабақта біз 1-ден 10-ға дейінгі сандарды санайтын боламыз, олардың жазылуын үйренетін боламыз, оларды біз орналасу ретін үйренетін боламыз, және де тура одан кейін кері қарай санауды үйренетін боламыз. Оларды сендер ұмытып қалмас үшін қайталап санап, қайталанып үйреніп жаттап алыңдар. Жарай ма балалар? Жақсы. Ал енді балалар, мына суретке қарай қойыңдаршы. Бәріміз бірігіп отырып, хормен осы суретті санап шығайықшы, кәне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тамаша балалар. Енді біз оны жаңа біз 1-ден бастадық та 10-мен аяқтадық. Енді балалар керісінше 10-мен бастайық та 1-мен аяқтайық. Сонда біз арт жақтан алдыға қарай жүреміз. Қане балалар, 10-нан бастайық. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міне балалар, 1-ден бастап 10-ға дейін, 10-нан бастап 1-ге дейін санауды үйрендік балалар. Ал енді біз санауды білеміз, олардың қалай жазылатынын білеміз. Бір айтып кететінім балалар, бұлар кітапта жазылады. Ал біз дәптерге бұлай жазбаймыз, дәптерге мүлдем басқаша жазамыз. Қазір мен сендерге дәптерге жазуды көрсетем. Оны балалар цифрларды жазбаша түрі деп айтады. Сандарды дәптерге жазған кезде міне осылай жазады екен. Қане үстіңгі жағындағы жазуды оқиықшы. Кел, жазып үйренейік дейді балалар. Міне, 1 алма тұр, демек үстіндегі сан 1. 2 алма тұр, демек үстіндегі сан 2. 3 алма тұр, оның үстіндегі сан 3. 4 алма тұрса, үстінде 4 тұр. Ал енді мән беріп мұқият қарасаңдар, мына жерде көгілдір, кішкентай тор көздері бар. 4 бұрыштылар тұр. Шаршылар тұр, кішкентай ғана 4 бұрыш. Сол 4 бұрыштың шаршының бір жағына ғана жазылған. Тең ортасына, немесе мына жағына емес, оң жақ жарты жағына жазылған. Балалар, біз жазу жазған кезде тор көздің жартысынан жазамыз. Және де көлбеу жазамыз балалар. Сондықтан сендер ұмытып қалмаңдар. Мен қалай жаздым? Тура солай жазасыңдар. Себебі мен айтып тұрған себебім. Қазір мен сендерге үй жұмысын берген кезде сендер тіп-тік немесе былай қарай қиқайтып жазып қоймаңдар. Көлбеу жазып маған жіберіңдер. Так, сонымен жазуды үйреніп алайық балалар. Міне 4-ге шейін жазуды үйрендік. Әрі қарай біз қазір келесі сандарды өтетін боламыз. Міне мына жерде 5 алма тұрса, мынау 5 саны. 6 алма тұрса, 6 саны. 7 алма тұр мына арада, мынау 7 саны балалар. Жақсы. Енді 8 санына қарайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 алма тұр мына жерде. Ендеше мынау 8 саны. Мына жерде 9 алма тұр. Ендеше мынау 9 саны. Мына жерде қарайықшы, кәне санайықшы бәріміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мына жердегі сан 10 деген сан екен. 10 саны. 10 саны балалар қарасаңдар 2 санынан тұр. 1 және 0. Ол балалар 2 таңбалы сан екен. Жаңа біз 1-ден бастап 9-ға шейін 1 таңбалы сандармен жаздық қой. Енді 10-ды жазғанда 2 сан жазамыз. Сендер 1-дің жазылуын бағана өттіңдер, қараңдар міне 1-дің жазылуы. Ал енді 0-дің жазылуына қарай жоғарғы жағындағы міне нүкте тұр ғой. Сол нүктеден солға қарай дөңгелете домалақ сызық сызамыз. Тор көзінің астыңғы жағына барған кезде үстіге қарай шығып, тор көзінің үстінде нүктесін қосамыз. Міне бұл балалар 10 санының жазылуы. Ал енді ұмытып қалмас үшін
қайталап қарап отырыңдар балалар. Ал енді мен сендерге осы бірден бастап 10-ға дейінгі сандарды әбден естеріне сақтап алсын деп балалар сендерге бір мультфильм әзірлеп қойдым. Қане бәріміз мультфильм көріп демалып алайық, жарай ма? Қане мультфильмға назар аударайық. Бір кішкентай сүп-сүйкімді кірпі үйінен шығып, орманға барып, өзіне алма теріп алмақшы болды. Бірақ та ол тереңдесе сандарды білмейді екен. Ал біз білеміз ғой, біз оған көмектесеміз. Міне, кірпі үйінен шығып, қаланың ортасынан өтіп, орманға қарай бет алды. Бірінші кірпінің орманға жеткенін тосамыз. Қаланың ішінен өтіп бара жатыр, әбден өтіп орманға жетіп алсын балалар. Міне кірпі орманға да жетті балалар. Енді алмаларды санайын десе, неше алма алатынын білмей тұр. Қане бәріміз бірігіп, кірпіге алма жинауға көмектесіп жіберейік. 1 алма, 2 алма, 3 алма, 4 алма, 5 алма, 6 алма, 7 алма, 8 алма, 9 алма, 10 алма. Алақай, кірпі бізге рахмет айтып жатыр, ол бізге қуанышын білдіріп жатыр. Жақсы. Суретке қарайықшы. Суретте үстіңгі жақта дөңгелекшелер мына үшбұрыштардың ішіндедір. Олар рет-ретімен бірден бастап 10 дөңгелек тұр. Ал астыңғы жақта суретті карточкалар, түрлі түсті суретті карточкалар шашылып жатыр. Біз осы карточкалардың ішінен сандарды рет-ретімен алып, жаңағы үшбұрыштардың астына орналастыруымыз керек балалар. Кәне балалар, мынау тұрған бірінші үшбұрыш болатын болса, оның астына біз қай санды орналастырамыз? Әрине, 1-ді орналастырамыз, міне қараңдар балалар, міне 1. Ал екінші үшбұрыштың қасына біз қай санды орналастырамыз? Әрине, 2-ні орналастырамыз. Ал үшінші дөңгелектің қасына қай санды орналастырамыз? 3, міне 3, мына жақта жатыр екен, міне 3. Мынау 4-ші дөңгелекке қараңдар. 1, 2, 3, 4. Ендеше 4-ші дөңгелекке біз 4-ті орналастырамыз, балалар, міне 4-ті әкеп қоямыз. 5-ші дөңгелек. 5-ші дөңгелекке біз 5-ті қоямыз. Қазір әкеп, міне 5-ті қойдым. Ал мынау 6-шы, міне 6-шы жанында тұр екен, жап-жақын тұр екен, міне қоя салдық 6-ны. Мынау 7-ші, мына 7-ні әкеп мынау жерге бүйтіп орналастырамыз. Ал мынау 8-ші, 8-ді қоямыз. Әнекей, міне 8-ді қойдық. Ал мынау 9, міне 9 деген карточка жатыр мына жерде, міне 9. Ал ең соңғысан бізде 10, олай болса 10 деген карточканы апарып, мына жерге орналастырамыз балалар. Сонда қарандаршы, бірден бастап 10-ға дейінгі карточкаларды жаңағы рет сандарының астына қойып, не істедік? Шықтық дейді балалар. Енді қарайықшы, 1 деген санда неше айы отыр? 1 айы отыр, балалар. Ал 2 деген санда 2 трактор тұр. 3 деген санда 3 кеме тұр. 4 деген санда 4 немене тұр балалар? Домалақ жасыл доп тұр. 5 деген санда балалар, бүйтіп бірінің үстіне бірін құрастыратын пирамида деген ойыншық бар ғой, сондай ойыншық тұр. 6 деген санда 6 юла тұр. 7 деген санда 7 күшік тұр. 8 деген санда 8 балапан. 9 деген санда 9 ойыншық. 10 деген санда 10 кубик тұр балалар. Сонымен біз карточкаларды орналастырдық. Ал енді балалар, біз сандарды тура және кері санауды білеміз ғой. Соны мына кірпіштің үстімен жоғары қарай шығып, және төмен қарай түсіп, бірінші тура, екінші кері санап көрейікші. Тура санау деген тура бару, кері санау деген кері қарай қайту деген сөз. Кәні кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жақсы, біз тура санадық. Ал кері санаймыз.
19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Жақсы балалар. Сендер тура және кері санап үйренді деп ойлаймын. Егер естеріңе әбден сақтап алу үшін, сақтай алмай қалсаңдар, онда не істейсіңдер? Қайталап көресіңдер. Ал балалар, мен сендерге үйге тапсырма дайындап қойдым. Ол тапсырманы мамаларыңа жібереміз. Мамаларың компьютерден шығарып берген кезде сендер бірден орындап бізге жіберіңдер балалар, жарай ма? Біз сендермен сөйтіп кері байланыс жасап, қателіктерің болса қарап түзеп береміз. Үй тапсырмаларыңды осындай қағазға шығарып береміз балалар сендерге. Сонымен балалар, біздің бірінші сабағымыз аяқталды. Сендер 1-ден 10-ға дейінгі сандарды ұқты деп ойлаймын. Олардың жазылуын үй жұмысы дәптерінде жақсылап жазып көрсетесіңдер. Сау болыңдар балалар.